Алматы маңында жер сілкінісі болған жағдайда басы олайтын база құрылады. Бұл туралы мәжіліс отырысында төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Әрінов айтты. Алатау базасы Түрксіб ауданында опырылмаған, жарылмаған шоғыда 173 гектар ашық жерде орналасқан деді. Ол маңда кірме жолдар мен темір жол бар, шатыр жеткілікті дейді. Сондай-ақ сыйымдылығы 50 мың адамға жетеді. Шатырларда ұйықтайтын қаптар, құрал-жабдықтар, алғашқы медициналық көмекке қажетті дәрі-дәрмектер мен 3 күндік азық-түлік сақталады. Мұндай базалар әрбір қаланың қауіпсіз аймағында құрылуы мүмкін. Сондай-ақ, гуманитарлық көмекті қабылдау пункттері және басқа да қажетті қосымша құрылыстар болады. Мемлекеттік материалдық резервті қалыптастыру тәсілдері қайта қаралып жатыр. Номенклатурада кеңестік кезеңдегі тауарлар әлемдік стандарттарға ауыстырылады. Тізімге алғаш рет зардап шеккен халыққа арналған медициналық чемодандар мен эвакуациялық рюкзактар енгізілді.